Бүгін құс белгілер сайысының алғашқы жарыс күні өтті. Іріктеу және жартылай финалдық кезеңдерде әріптесім Дархан Рахымжан куә болып қайтқан еді. Әлемнің әр жерінен 18 бүркіт, 12 сұңқар, 12 қаршыға келінген 42 спортшының бабысын алатын шақ. Біздің елдің намысын әлемдік деңгейде өнер көрсетіп жүрген 9 құсбегі қорғап жатыр. Бұл құсбегілікке қызығушылық өте жоғары. Бүгінгі таңда 11-дей мемлекет осы құсбегіліктің бүгінгі жарысына қатысып жатыр. Жалпы спортшылардың саны 42. Мажарстаннан, Венгриядан, Канададан, Испаниядан және Түркиядан әріптестеріміз келіп осы жарыстың көрігін қыздырып жатыр. Саятшылық өнерді сергеткен спортшылардың арасында жанкүйерлерге жақсы таныс Недим Қызылбұға да бар. Түркиялық құсбегі Тарлан атты бүркітін жарысқа қосып отыр. Өзі де қазақ тілін үйреніп, көп жылдан бері ұлтымыздың дәстүрі мен мәдениетін зерттеп келеді. Бұл құс қасқыр алады, түлке алады, қоян алады, жүректі құс. Көп жанкүйердің ішінен әлемге әйгілі бүркітші қызымыз Айшолпан да көзге түсті. Ол құсбегілер сайысын көзбен көріп, жанкүйер болмаққа арнайы келген. Өте жақсы жоғарғы деңгейде өсіп жатыр. Әр мемлекеттен бүркітшілер келіп, өзінің бүркітінің сайысқа қатысып, өз қандай екенін бүркітшілер дәлелдеуде. Бұл жерде енді мен құрмет қонағы ретінде келдім. Барлығы жоғарғы деңгейде жақсы өтіп жатыр. Бүгінгі жарыс күнінде толық 10 ұпай жинаған қатысушылар финалдық бәсекеге жолдама алды. Ақтық туда ертең Астана уақытымен 10:00-де басталады. Дархан Рахымжан, Еркінжан Керімжан, ұлттық арна.